қыркүйекпен қатар келген күздің қара суығы тұрғындарды әбігерге салды. Өңірдің басым бөлігінде ауа райы күрт суытып кетті. Оған қоса 10 күннен аса толассыз жаңбыр жауды. Алда уақытта өңірде атмосфералық ағымдар ықпалынан аймақтың кейбір жерлерінде жауын-шашын болуы мүмкін. Аз ғана уақыт күн жылынып, оның арты қайтадан суық ауа райы келеді. Ближайшие дни на территории Хмельницкой. Алдағы күндері жауын-шашын жауады, жел күшейіп, бұршақ болуы мүмкін. Кей жерлерде найзағай қатты болады. Ауа температурасы түнде 6-8, ал күндіз 17 градусқа дейін жылынады. Алдағы 3 күнде солтүстік аудандарда таңертең ауа температурасы 0 градус шамасында өзгеру мүмкін. Қазгидромет мамандарының айтуынша, келесі аптадан бастап күн жылынады.